Барлық адам іш киім ережесі мен гигиенасын білу керек және орындау керек. Оны орындау өте қарапайым, бірақ тиімді. Іш киім гигиенасы адамның денсаулығы мен әл-ауқаты үшін өте маңызды аспект. Іш киімдерді дұрыс таңдау, кию және күту арқылы терінің, жыныс мүшелерінің және жалпы денсаулықтың жағдайын сақтауға көмектесуге болады. Іш киім гигиенасы туралы толығырақ ақпарат береміз. Видеоны соңына дейін көріңіз. Іш киімдерді дұрыс таңдау, матаның сапасы. Іш киімдер таза, жеңіл және тыныс алатын маталар, мысалы, мақта, зығыр, бамбуктан жасалуы керек. Бұл терінің тыныс алуына мүмкіндік береді, терлеуді азайтады және терідегі ылғалды сіңіруге көмектеседі. Синтетикалық маталар. Синтетикалық материалдардан жасалған іш киімдер терінің тыныс алуын тежейді. Бұл терлеуге және бактериялардың көбеюіне әкелуі мүмкін. Бұл әсіресе ыстық климатта немесе физикалық белсенділік кезінде проблемаларды тудыруы мүмкін. Өлшемі. Іш киімдер денеге ыңғайлы болуы тиіс. Тығыз немесе тым кең киімдер теріні тітіркендіруі мүмкін. Идеал өлшем денеңізге ыңғайлы әрі қозғалу кезінде кедергі жасамайтын іш киімдер. Көлемі мен пішіні. Іш киімдеріңіздің пішіні дене құрылымына сай болуы керек. Әйелдер үшін мысалы бюстгальтер мен іш киімдердің дұрыс өлшемі сүт бездері мен жыныс мүшелерін қолдауға көмектеседі. Іш киімдерді кию мен күтім жасау. Дұрыс кию. Іш киімдерді тек таза денеге кию керек. Күні бойы терлеген денеге кір іш киімдерді кию терінің түрлі инфекцияларға ұшырауына себеп болуы мүмкін. Ауыстыру жиілігі. Іш киімдер күнделікті ауыстырылып отыруы керек. Бұл тер мен ылғалды жинақтап, бактериялардың көбеюіне жол бермейді. Әсіресе физикалық белсенділік немесе ыстық ауа райында жиі ауыстырып тұру қажет. Тері күтімі. Терінің таза болуы маңызды. Бірақ іш киімдерді киіп жүргенде теріде терлеу, ылғал мен бактериялардың жинақталуына мүмкіндік беріледі. Тері күтіміне арналған жақсы өнімдерді қолдану терінің саулығына әсер етеді. Іш киімдерді жуу және сақтау. Жуу. Іш киімдерді таза әрі құрғақ болуы керек. Әртүрлі бактериялар мен инфекциялардың алдын алу үшін іш киімдерді дұрыс жуу қажет. Мақта, бамбук сияқты табиғи маталар су мен температураға сезімтал болуы мүмкін. Сондықтан оларды арнайы жұмсақ режимде жуу қажет. Температура. Іш киімдерді 60 градус температурада жуу ұсынылады. Бұл бактерияларды жоюға және гигиенаны сақтау үшін маңызды. Жуу құралдары. Табиғи құрамды гипоаллергенді жуу құралдарын қолдану теріні тітіркендіруден сақтайды. Кептіру. Іш киімдерді күн сәулесіне қойып кептірген дұрыс. Себебі күн сәулесі бактерияларды өлтіруге көмектеседі. Кептіру үшін ыстық ауаны қолдану теріні тітіркендіруі мүмкін. Сондықтан табиғи жолмен кептіру ұсынылады. Қайталама пайдалану. Іш киімдерді қайта пайдаланар алдында оларды әрдайым жуу қажет. Қолмен немесе жуу машинасында жуу кезінде іш киімдердің құрылымын бұзбауға тырысыңыз, яғни қатты сықпаңыз. Құрттар мен инфекциялардан қорғау. Гениталды аймақтың гигиенасы. Іш киімдер гениталды аймақты қорғап, терінің инфекцияларға ұшырауына жол бермейді. Егер іш киімдер дұрыс күтімсіз болса, бактериялар мен саңырауқұлақтар көбейіп, әртүрлі тері аурулары мен инфекцияларға әкелуі мүмкін. Жыныс жолдары инфекциялары. Вульва мен қынаптың жағдайын қорғау үшін таза, құрғақ іш киімдер кию керек. Ауыр іш киімдер мен тым тар киімдер вульва аймағындағы терлеуді және инфекцияның көбеюін ұлғайтады. Геморрой және тері аурулары. Іш киімдердің тар болуы және гигиенаның нашар болуы геморрой мен тері ауруларының өршуіне себеп болуы мүмкін. Сондықтан күнделікті гигиена мен іш киімдерді ауыстыру маңызды. Ерекше жағдайлар үшін іш киімдер. Спорттық киімдер. Спортпен айналысатын адамдарға арналған іш киімдер арнайы дизайнда болу керек. Олар терлеуді жақсы сіңіріп, терінің тыныс алуын қамтамасыз етуі тиіс. Жүктілік және босану. Жүкті әйелдерге арналған іш киімдер арнайы
қолдауды қамтамасыз етеді. Олардың гигиенасы да маңызды, себебі гормоналды өзгерістер терінің жағдайына әсер етуі мүмкін. Іш киімнің қауіпсіздігі. Аллергиялар. Синтетикалық материалдар немесе агрессивті жуғыш заттар аллергиялық реакциялар тудыруы мүмкін. Гипоаллергенді іш киімдерді таңдау бұл мәселені болдырмауға көмектеседі. Терінің сезімталдығы. Іш киімдердің материалы терінің сезімтал аймақтарымен тікелей жанасады. Сондықтан олардың сапасы мен тазалығы аса маңызды. Іш киімнің дұрыс гигиенасы тері мен денсаулықты қорғаудың маңызды бөлігі. Сондықтан бұл талаптарды сақтау денсаулықты нығайту мен түрлі аурулардың алдын алу үшін өте қажет. Видеоның соңына дейін көргеніңізге рахмет. Видео ұнаса тіркеліп лайк басыңыз. Деніңіз сау болсын.